Парижде ЮНЕСКО-ның штаб-пәтерінде Түрксой ұйымның 30 жылдық мерейтойы атап өтілді. Шарада ұйымға мүше жетелдің әртістері өнер көрсетті. Сондай-ақ Түрксой халық аспаптар оркестрі Қазақстан, Қырғызстан, Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан және Түркменстанның музыкалық мұрасынан танымал туындыларды орындады. Қазақтың әйгілі Қара жорғасы мен Латиф Хамидидің Бұлбұл шығармасы да назардан тыс қалмады. Шара аясында түркі елдерінің мәдени астаналары таныстырылды. Ал Қазақстандағы Астана, Ақтау қаласында ауқымды іс-шаралар келер жылы жалғасын табады, деді ЮНЕСКО бас директорының орынбасары Энтони Охаменг. Оның сөзінше, Түрксойдың мерейтойын Парижде атап өту ұйымның түркі елдерінің мәдени мұрасын дәріптеп, бейбітшілікті нығайтуға қосқан зор үлесін мойындаумен пара-пар. Меніңше, бұл ЮНЕСКО ұйымы үшін өте маңызды. Бірнеше ел тоғысқан құрылымның мәдени құндылықтарды дәріптеп, елдер арасында ынтымақтастықты арттырудағы үлесі орасан. Әсіресе біз өмір сүріп жатқан қоғамда елмен елді, халық пен халықты байланыстырып, руханият пен мәдениетті насихаттау үлкен маңызға ие. Білесіздер, Түрксой ұйымы әлемге түркі елдерінің мәдениетін паш етуге ұмтылады. Бүгінгі шарада әр елдің құнды мұрасы құнтталып, мәдениет пен руханияттағы өзіндік орны айшықталды. Бұл орайда ұйым әлем халықтарын түркі жұртының дәстүр мәдениетімен таныстыруға әлдеді күш жұмсап, зор үлес қосатынына сенімдіміз. Концерт әр елдің дәстүр мәдениетін білуге, қалыптасу кезеңімен танысуға мүмкіндік берді. Өйткені біздер, француздар, руханият пен мәдениеттің маңызын жіті түсіне бермейміз. Ал бұл құндылықты түркелерінің сахналауы біз үшін қызықты болды.